Қазіргі уақытта мен ғана тоқал болып жатқан жоқпын. Тоқал көп, бірақ солардың ішінде танымалы және елдің аузында жүргені мен, дейді Ақбота. Мен біреуге тоқал бол деп айта алмаймын да, мен біреудің екінші әйелі бол деп те айта алмаймын. Бұл жат қылық, бұл дұрыс емес. Басқа да адамдардың басынан неше түрлі жағдайлар өтіп жатыр. Мысалы, біреу, бір кісілердің жағдайы жоқ, біреусі басқа да жағдай болып жатыр, үшіншісі, қалай айтсам болады, зорланған немесе баласын тастап кеткен, немесе сол баласын өлтірген, немесе күйеуін өлтіріп жатыр, немесе әйелін өлтіріп жатыр деген басқалардың да басынан кешіп жатқан оқиғалар көп қой. Неге менің ғана өмірім қызық болады деймін де. Енді түсінемін, елдің алдында жүрген соң енді барлығына қызықты, қалай болып жатыр, не болып жатыр. Айтуынша, ол жеке өмірін құпия ұстағысы келген, бәрін құртқан тоқалдың болатынына көнгісі келмеген адам дейді. Енді бір кісілердің арқасында бұл бүкіліне тарап кетті, өйткені менің жеке өмірім